Қазір әлеметтік желілер адам өмірінің ажырамас бөлігі. Желідегі жеке парақшылар тіпті көптеген мемлекет және үкімет басшыларының маңызды саяси мәлімдеме жасайтын алаңына айналған. Айта кетсек, олардың 70%-ның әлеметтік желілерде жеке парақшалары бар. Виртуалды өмірдің пайдасы мен зияны туралы келесі бейнематериалымызда. Әлеметтік дипломатия, немесе твит дипломатия үрдісі осыдан 10 жыл бұрын пайда болды. 2007 жылы Барак Обама сенатор болып тұрған кезде твиттерде парақшасын ашқан. Ал Венесуэла президенті Николас Мадуроның 5 тілде ақпарат тарататын аккаунты бар. Ұлыбритания патшайымы Елизавета II болса, электронды хабарлама жіберген алғашқы билеуші. Қазір осының бәрі бар. Бұл мысалы Еурокеңес президенті Дональд Туск немесе Еуроодақтың Брексит бойынша басты мәмілегері Мишель Барнемен тікелей сұхбаттасудың өте ыңғайлы құрал екенін көрсетеді. Оған қоғам тартылған. Сондықтан бұл арналар арқылы өз пікірін білдіру қажеттілікке айналды. Президент немесе премьер-министрдің әлеуметтік желіде жеке парақшасының болуы өз халықмен және әлем қауымдастығымен тікелей байланыста болуы дегенді білдіреді. Бұл оларға өз елдің басшыларымен де байланысқа түсуге мүмкіндік береді. Бірақ әлеуметтік желінің бәріне бірдей сенуге болмайды. Шынайы ақпаратты жалған мәліметтен ажырата білу маңызды. Кейде оның дұрыс бұрысын білу қиынға соғады. Сондықтан кез келген деректі тексеру қажет. Өз басы мемлекет басшыларының жеке парақшаларынан көрі газет пен телеарналарға көбірек сенем. Әлеуметтік желілер қазір байланыс құралына және өз пікіріңді білдіретін алаңға айналған. Сондықтан оларды тиімді қолдану маңызды. Дәурен Ақашұлы, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, хабар 24, Бельгия, Брюссель.